Науруз жердің тоңы жібіп, табиғат пен адамзат тың тыныс табатын жаңару айы. Ұлыстың ұлы күні қарсаңында сырбойлықтар денсаулық және демалыс саябағына көшет отырғызып, бірге таза Қазақстан экологиялық акциясына үн қосты. Қытымыр қыстан құтылып, алдағы шуақты күндерден үміттенген көпшілік Терек, Қарағаш, Үйеңкінің 700 түп көшетін екті. Аймақ басшысы Гүлшара Әбдіқалықова да өз үлесін қосып, қоршаған ортаны жасыл желекпен көмкеруге атсалысқан барша қызылордалықтарға алғысын білдіріп, ұлыстың ұлы күнімен құттықтады. Айта кетейік, бұл шара «Бірге таза Қазақстан» экологиялық акция саясында ұйымдастырылып отыр. Тазалыққа үндейтін игіс алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Қызылорда облысында 4 локация орындары, яғни елді мекендердің аумақтары, демалыс парктер мен аллеяларында «Бірге таза Қазақстан» акциясы ұйымдастырылды. Жалпы 27 мың адам облыс бойынша қатысуда. Облыстың барлық аудандары және облыстағы басқарма, департаменттер, аумақтық бөлімдер, қалалық әкімдік барлығы қатысып отыр. Жалпы акцияның мақсаты халықты эко-мәдениетті дамыту, тазалыққа және ағаш отырғызу болып табылады. Атаңнан мал қалғанша тал қалсын деген қаламызды көркейту мақсатында осындай өз үлесімізді мұғалімдер тарапынан қосып жатқан жайымыз бар. Көктемнің алғашқы күндерінде осындай тал егу акциясы барлық Қазақстан бойынша барлық өңірде жүргізіліп келеді. Қызылорда облысын Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын.